2013 жылдан бері Ресей Федерациясының Түркиядағы төтенше және өкілетті елшісі болып еңбек етті. Ол екі ел арасындағы ұшақ дағдарысын реттеуге, ал соңғы жылдары Сириядағы жағдайдың тұрақталуына аямай тер төккен. Кеше Анкарадағы заманауи өнер галереясында тәжірибелі дипломатқа қастандық жасалды. Алған ауыр жарақатынан ол ауруханада көз жұмды. Суық қарудан оқ атқан азамат осы әрекет арқылы Ресейдің Сириядағы саясатына наразылығын білдірген. Ол оқиға орнында полициямен болған қақтығыста қаза тапты. Түркияның құзырлы органдары оның жеке басын анықтады. Түркияның ішкі істер министрі Сүлейман Сойлу хабарлауынша, қастандық жасаған адам 1994 жылғы Айдын провинциясының тумасы Мевлют Мерт Алтынташ. Ол 2,5 жылдан бері Анкарада полиция болып қызмет етеді. Өнер галереясына осы қызметтік куәлік арқылы кіргені анықталды. Ресей Федерациясының елшісіне ұйымдастырылған қанды шабуыл Түркияға және түрік халқына да қарсы жасалған аяусыз шабуыл деп қабылдаймыз. Оқиғадан соң Путин мырзамен телефон арқылы сөйлестім. Бұл шабуыл арандатушылық әрекет екендігі жайлы екеуміздің пікіріміз бір жерден шықты. Халқымның атынан бүкіл ресейліктерге көңіл айтып, ауыр қайғыларына ортақтасатынымды жеткіземін. Ресей елшісіне жасалған қастандықты әлем елдері, оның ішінде Қазақстанның сыртқы істер министрлігі де қатаң айыптап, лаңкестік шараны ұйымдастырушылар тиісті жазасын алатынына сенім білдірді. Ал Түркия мен Ресей басшылары бұл террорлық оқиға бойынша тергеу амалдарын бірлесіп жүргізуге келісті. Нәтижесінде екі елдің тергеушілерінен тұратын арнайы комиссия құрылатын болды. Мы убеждены, что основная цель тех, кто задумал это варварское деяние. Біз бұл жабай әрекет ұйымдастырушылардың басты мақсаты Ресей мен Түркия арасында жағдайдың қалыпқа келу үрдісіне сызат түсіріп, Сириядағы терроризм мен тиімді күрес жүргізуге тосқауыл қою екендігін жақсы білеміз. Біз бұрынырақ жоспарланған Ресей, Түркия және Иран сыртқы істер министрлерін кездесуін өткіземіз. Мен жаңа ғана түрік әріптесім Мевлют Чавушоғлымен телефонмен сөйлестім. Алдағы кездесуде бұл қылмысты ұйымдастырушылардың түпкі жоспарын жоққа шығаратын маңызды шешімдер қабылдаймыз деп ойлаймын. Соңғы 90-да Түркия мен Ресей арасында қарым-қатынас жақсарып, стратегиялық маңызды мәселелер бойынша екі жақты қайшылықтары азайды. Мысалы, қазіргі таңда екі мемлекет те таяу шығыс аймағында тұрақтылық пен бейбітшілікті орнатуға мүдделі екендіктерін жеткізіп, бұл бағытта күш біріктіруге уағдаласып отыр. Ал түрік сарапшылары Анкарадағы қастандық жоғары дәрежеге көтерілген Түркия-Ресей байланыстарының алдағы уақытта күрт нығаюынан сақтанған кейбір топтардың жұмысқа әрекеті дейді. Ол қандай топтар, ұйымдар ма, әлде мемлекеттер ме, ол жағы ашық айтылған жоқ. Айтпақшы, түрік полициясы қастандық жасаған азаматтың үйіне тінту жасап, оның анасы мен қарындасын қамауға алды. Ержан Жүніс және Седат Денли, хабар 24, Түркияның Стамбул қаласынан.